Сәлем, сәлем! Бүгінгі влогқа қош келдіңіздер. Бүгін менімен бірге болыңыздар. Әр этапта салып отыратын боламын. Ал қазір Әйгерім екеуміз развивашкаға бара жатырмыз, иә. Кішкене енді дала деген қар. Мына кісі мына бас киімді кимейін деп жылады. Love yourself, every lie I said to you. Love yourself. Вау, дала болып тұр, короче. Пакет, пакет болып келе жатырмын. Бізде бүгін экзамен. Экзаменге келе жатырмын. Қазір киімімді ауыстырып, дайындалу керек. Шашымды тарауға уақыт болған жоқ бүгін. Тез тез, бірақ вроде Асылханмен бірге тұрдым бүгін таңертеңге, с утраға барған жұмысқа. 7:20-да кетті. Бізде садик 9-да ғой. Сөйтіп, содан бері ояу жүргем. Шай ішіп, киімдерімді реттеп, дайындап. Бүгін еще не істейміз? Съемка жасаймыз. 16 желтоқсанға. Енді ол өтіп кетеді ғой, мен влог салғанша. Сосын 16 желтоқсанға, сосын Новый годқа переход жасағым келіп тұр. Бір апта оған түсіргім келіп жүрген. Просто 16-ны күтіп жүргем. Әйтпесе несі, музыкасы, бәрі дайын тұр. Сосын ғой. Даланы қараңыздаршы. Күшті. Қар жауып. Мына біздің заводтың түтіні. Привет! Экзамендеміз. Экзаменнен шықтық. Экзаменге уайымдап жүрген адам түріне ұқсамай отырмын. Бітті. Ну, что-то денем ауырып тұр, білмеймін не екен. Суық тиген ғой. Тапсырдың ба? Тапсырдың ба? 3 күн жүреді ғой ол. Кетші. Конечно. Қаяқта ол? Мұны дұрыстаймыз. Үшінші экзаменіміз бітті. Енді төртінші экзамені консультациясындамыз. Бізде видеосъемка болып жатыр. Үйде түсіріп жатырмыз. Күшті болып тұрмын. Шашымызды жинаймыз бірінші образға. Бірінші образ бізге 16 желтоқсанға байланысты түсіріп жатырмық. Екіншісі кәдімгі Новый год болады. Мы сами сурет саламайық. Қайда? Алып берші. Сурет шығады. Конечно. Мен суретке жіберейін деп жатырмын. Мә, вообще күшті болып қалды. Қалай? Новогодний түсіріп жатырық енді. Вообще процесс жаңа момент болған жоқ түсіретін. Екі соткада керек болды сосын ғой. Енді после не түсіріп жатырмын. Все. Құрсын, қайтайық енді. Осы тойғанымызбен енді нені нетіп тастау керек, переходтарды монтаждап тастау керек. Сонымен болды. Маған маған отыр. Уф, біттік па? Вай, мына қараңыздар. Күшті. Осымен қонақ барамын. Кешке еще бізде қонақ. Қонаққа барамыз қазір. Бәрі жиналып қалған ғой ше. Экзаменда, консультацияда. Үш экзамен бітті, біреу қалды. Консультациясына бардық бүгін. Содан шығып, Айдана екеуміз косметика заттарын алып үйге келдік. Переход түсірдік еще, біреу емес, екі переход түсірдік. Енді жүгіріп неге бараттым? Неге бара жатырмын? Қонаққа бара жатырмын мен еще. Далада еще қар жауып жатыр. Ва, күшті. Видео ғой, видео. Күшті болып тұр. Келдік. Мені жеп қояды. Әселеп маған айтады ғой. Және қарашы. Достар, 17 Pro Max-қа өткіземіз ба? 17 Pro Max деп ойласа, сәулет алады да, 3 күннен кейін, прикинь, Белазбен бас кетеді ғой. 280 мың жөндетеді ғой қайтып барып, прикинь. Не, сен сенен де бір солай өзіңмен. Давай. Это до деп. Ал, Олжеке? Өзің әдемілеп турап жүр, родной. Кім турайды? Или кім турайды? Кім мықты турайды? Мен тураймын просто, братан. Тураймын ба? Басталды, ал, басталды. Сосын сен өзің әдемілеп ұрып жіберсең. Шын айтамын, мықты турайды мен көргенмін. Түкіріп жатыр ол жігіт. Саған алдап жатқан жоқ. Ол жігіт түкіріп жатыр саған. Сосын сүйектерін алып беріп көмектесіп тұрайын қасыңда. Е, бізде уайымдамаймыз, бізде күйеу бар ғой үйде. Блог жүргізіп жатсың ба? 22-де де, 23-те де болыппыз. Миллион қара алмалсың. Әумин, әумин. Мынау Е, 22. сол, айтып тұрмын ғой, 3 жыл, а, 2 жыл қатарынан Иә, төлеп. 22. Е, ана аяқты цветі бір өшіп, бір жанып отыр ғой. Мына аяқтікі де сондай, иә? Тіке жүре бер. Айтамыз. А, бір не әуен, бір тоқ деймін бүкіл жерде. Әйгерімді алып кеттік. Қонаққа барамыз дейді. Опа, күше тұр. Иә, чисто. Туыста жоқ шығар, иә, араларыңызда. Все, давайте онда бастайық. Наптаға өз еркімен ойынға қатысам деген әйел кісі бар ма? Кука, делай. А, Лаура шығады. Скоро едем. Лаура болмаса, маған не слава. Ал, давайте. Лаура, иә, ортаға келіңіз, маскаңызды киіңіз. Басқа маска жоқ, анау әдемі келеді сізге, киіп алыңыз. Байқап қой, иә, шайник бар. Жоқ, одан соң менен ғой. Қараңыздар, получается, біздің мақсатымыз ортаға шыққан кісіні максимально қорқыту. Бұл кісі мен шығарған заттан емес, сіздердің эмоцияларыңыздан қорқады. Сондықтан өтірік болса, қорқып отырайық, хорошо? Қараңыздар, мен шығарып жатырмын. Көрдіңдер ма, мынау тірі еще. Мен роднойым ғой бұл. Иә, бұны да Айдын деп еркелетеміз анда. Все, жақсы, ал, давайте, Лаура, екі қол. Өзі екі ақ тесік, екі қолын ұстаңыз. Ішінде не? Е, маған Лаураны байқай. Шын бір түрлі анау, мә. Я бір саған жиіркенішті, бля. Ну, Түр, анадан кейін асикті қалай ұстайсың? Вообще, бөпеңді қалай ұстайсың анадан кейін? Лаура, давайте салыңыз. Әдейі ғой, әдейі. Көзің жұмдастаса. Көрсетші Лаураға. Ә, давай. Ә. Да, да, да. Жоқ, адамның қол, адам қолы емес па? Жоқ, адамның қолы емес. Да, да. Ей, ассалаумағалейкум. Неме, шошып кеттім мен уже. Да, да, баста. Давай, давай, Лаура, Лаура, қорықпа. салыңыз, ондай қорқатын жануар емес бұл. Енді адамның қолы ғой мынау. Менің қолым ғой, Қолыңнан менің айырыласың. қолым. Ничего. Давай, давай, басай. Главное, өлмейсіз. Жоқ, анағысы адамның қолы, дұрыс Иә, па? иә, иә. Вот, шошыту жоқ. Давай, давай. Шошыту жоқ. Давай, давай, давай. Шын айтамын, шошыту жоқ. Давай, давай. Үстіне ұста, үстіне. Жоқ, үстіне жоқ, астында ғой, астында ұшып жүр. Оф. Құс деген олай кетеді екен. Жәндік па? Жоқ, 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 жоқ. Жануар. Қоян? Қасқырдың Сақ екі көрсе бірле. Сіз айт, қалай ол вообще қызықсыз ғой олай, девушка, міне қараңыз, міне. А, тоқта, тоқта. Ей, Мысық. Тез десе. Жоқ, енді Лаура, мысық, қоян? Одессе отырса, ұстанса дұрыстап бүйтіп күшті қылып. Одессе отырса. Білмеймін. Бір иіс бар әйтеуір шығады, не ма? Бұл Хомяк дейді. иә, хомяк, девушка, көзіңізді аша берсеңіз болады. Бұл жай ғана хомяк. Адам шошытты. Вообще тиіспейді бұл. Все, давайте жалғастырайық. Қол жоқ. Арқанды байқашы. Өйтіп қатты шошытпаңдаршы, құрсын. Айда шыққан. Жоқ, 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 болмайды. Айда, давай. Айда, ё. Ашық тұрған. Көрінбейді одан бәрі. Давай, давай. Айда, давай. Видео түсірсін. Ал, жақсы, қараңыздар, мен шығардым, көрдіңіздер ма? 6 айлық. И күшті Сіздің ғой. есіміңіз? Дильназ. Коробканың үстіне қойдым, хорошо? Коробканың үстінде тұр ол. Только аккуратно. И нормально. Дико, дәу анау. Ема, Дико, байқашы, ей, аузына қарай қолын тоспа. Ей, қорқам. Тістейді. Алға соз, алға соз. Сосы. Осын щетка. Ойбай, байқа, ей, келе жатырсың. Ой, тиіспейді, айналайын адам. Қолын созса. Енді 120 адам істейді олар. қорқытып жатыр ғой енді. Қорқады ғой. Ей, түкірейін деп жатыр. Надавлю ұстағанның противоположный десе. Нұреке, сенікі өтті, братан. Дильназ, сіз Есімде қалып. Міне. Детский драма. Так, смело. Смело. Істемей ма? Жоқ, ой. Сосы. Ана өрмекші ғой. Жоқ, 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 дұрыстап жоқсың. Давай. Қарамаса, бір күн. Дико саған қарай келе жатыр. Жоқ, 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 олай болмайды. Олай болмайды. Олай қалай? Киімде батып па? Жоқ, күшті, күшті маскалары бар тұғын. Қорықпайсыз. Өз өзіңізді алдап отырсыз просто. Ұста, давай. Қараңызшы, девушка, маған қолыңызды беріңізші. Міне, маған, мен, менің қолым перчатка мен. Мен мысықтан қорқатын адам ғой. Қойма, қойма, қорқам. Ей, қорықпашы, кім? Төрт аяқты экзотикалық Табуға жануар. тырыс енді, Дильназ. Не нәрсе? Қума десе. Алдында тұр. Алды стол лақтыр жіберші. Нені? Ағаштың үстінде. Столдың үстінде. Алда табаққа тастайсыз. Құйрығын. Құйрығы ма? Давай. Шш, табады. Давайте, Дико, поддержка берсеңдерші. Дико, давай. Молодец, Дико, давай, давай, давай. Чуть-чуть қал. Қорқам мен. Ә, Дико, бош. Дико құйрығын Олай ұстайды. ұстамайсыз оны по-любому. Дико, көзіңізді аша беріңіз, жарайды, ол кісі. Қорқып отыр өзінен. Міне. Бұл жай ғана бородатая агама, кесіртке, ящерица былай айтқанда. Агама. Агама. Арал, Алмаз, иә, сіздің есіміңіз? Е, о, Ше, Алмаз очки братан. шешсем болды, бәрі көрмейді ғой. Давай. Аккуратно, не. Смело стоишь. Аккуратно, главное аккуратно. Ей, жамба, брат. Мынандайдан кейін қалай жамбайсың? Көтеріп алып шықшы. Да. Бұл жай ғана жылан. Молодцы, давайте шапалақтап қошеметтеп жіберейік. Бұл жай ғана жылан. Все. Жай ғана жылан. Жануарлармен фотоға түсемін деушілер бар ма? Осымен ойын бітті. Келесі ойынмен жалғастырамыз қазір. Мен түсемін, мен түсемін. Тиіспейді, тиіспейді. Қорықпа. Ей, бля, мен қорқамын, тасташы жыланнан. Шақпайды. Смело. Братан, суретке түсейік те, кәдімгідей мойныңызға салып. Мойным ұстасады. Мен мойныма жетпейді. Сен мойнына жететін шығар, мен мойныма. Екі қолыңды ұстасайын. Да. Суретке, братан. Ерке мой отыр екен ғой. Ей, салып, әкеші қазір. Әдемі. Е, келесі ойынға Кәдімгі шығарып екі қолмен. Нурик, шықсыншы, Нурик. Ей, ит емес. Жарайды, жарайды, жарайды. Тиді ғой денесі. Ақбота. Екі рет тілмен тиді. Сосай кел. Бұл қойсап тұра берді. Сен қорықпайтын шығарсың өзің. Максимум маған дейді, максимум емес қой. Екі кісі шықты, оларға мен шокер кигіздім. Қазір мен сіздерге ортақ логикалық сұрақтар қоямын. Маған жауап бере алсаңыздар, беріңіздер, бере алмасаңыздар, мен сіздерді соответственно ұрамын. Сіздер подсказка бермеңіздер, хорошо? Давайте примерно сұрақ қоямын, кім бірінші жауап береді, сол берді, бермегенді ұрамын. Тым түсіндіңіздер, иә? Түсіндім, түсіндім, түсіндім. Давайте бүйтейік. Онда алғашқы сұрақ: Айдын ағаның туған күні, ровно число керек бізге. 14, 15 15 декабрь. 15 Сағат декабрь. 6-да туылды ма? 2000. 2002. Жоқ. 15 декабрь емес. А, 13 декабрь. Иә. 13 декабрь. Ой, ей, мен Давайте онда сәл қызықты сұрақ қояйын. Орысша түсінесіздер ма? Жоқ. Қазақша сұрақ. Алғашқы сұрақ: жылатады, қанатады, қыздар оны ұнатады. Ол не? Жалатады ма? Жылатады. Жылатады, қанатады, қыздар оны ұнатады. Сіздер білу керексіздер, әйелдеріңіз болса сіздердің. Ну, қанатады ұзындығына байланысты. Қаната ма, қанатпай ма? Подсказка сіздерге. Ондай сұрақ қоясың ба, не? Жаңа Нұрдәулет ұстаған ба? Білмеймін, просто. Ұра солай ма? Давайте. Ой, таста. Давайте бүйтейік, сен жастарың 25-27 шығар, иә? Примерно 24-те ғой. Давайте онда 24-ке қояйық, иә? Мощный. Мотивация зато. Шешіп таста, ұры, түсіреді, түсіреді. Е, жоқ. Шешіп таста. Бағдар, что ты, бә, видеоға түсіп отыр, ұят болып Ё-ма. кетті. Бал түсіндіруші ұят емес пе? Давайте онда жалғастырайық, оңай сұрақ. Біздікі болғанымен өзгелер қолданады. Бұл не? Ол не? Не, сен, братан, сен білесің ғой. Это наше, но этим пользуются другие. Нұржан, айтсай. Подсказка берейін ба? Адамның аты. Ей, бля, мен не Сіздерге айтты ғой, аға, так не считается. Болмайды. Иә. Давайте онда соңғы сұрақ қояйық. Қараңыздар, соңғы сұрақ. Қандай машинаны жол қызметкерлері тоқтата алмайды? Стиралка. Стиралка. Давайте енді бір сұрақ, бір сұрақ. Бір сұрақ, бір сұрақ. Братан, бір сұрақ. Братан, бір сұрақ. Бір сұрақ. Давайте шанс, шанс, братан, бір сұрақ, бір ақ сұрақ, бір ақ сұрақ. Айдын братанның номерінің соңғы төрт цифры. 10, 91, 8, 7, 6, Епа, тастай, тастай, епа. Е, давай, буфон шығарайық осы. Мақпалда шығарамыз ба? Или біз зауытта жұмыс Кезде бола ма? Блютуздан шығып кетші, менде колонка керек болады маған. Наоборот, тема ше, андай массаж жасап. Тартыла ма? Бұл тренировка, тренировка саналмайды. Давай, билеңдер, билеңдер, е! Қарсы қыдырып бір-бірлерін беттерге отырып. Шалбар шешілген жоқ қой до конца. Шалбар шешті. Тұрамыз, тұрамыз, шалбар шешілген жоқ, тұрамыз. Давай, давай, билеңдер, билеңдер, көтереді. Давай. Айнал, айнал, айнал. Я, я, анау, анау. Анау, Чаш, чемпион. Чаш, чемпион. Ұлытау сила. Ай, ай, чемпионға, чемпионға чистый. 5000 теңге. На хот-дог. Бар қызғалдақтай ашыл. Сүймесек сағыныштан жүдейтін. Кім бар екен бала күнгі досыңнан? Жан досым, үстем болсын мерейің. Әрқашан жемісіңді көрейін. Жырымыз да бітпесін, сырымыз да бітпесін, жырымыз да бітпесін. Қоңыраулар аспанға найзағай шашып өткенде, есіңе мені алғайсың. Қоңыраулар аспанда найзағай шашып өткенде, есіңе мені алғайсың. Жаза оққа манғанда, орманға жаза барғанда, арманда, жаным, арманда, оңаша жалғыз қалғанда, есіңе мені алғайсың. Арманда, жаным, арманда, оңаша жалғыз қалғанда, есіңе мені алғайсың. Потуши, сүйдім сені, милый мой, милый мой, милый мой. Сердце қалды беспокой, беспокой, беспокой. Я приду к тебе үйге, принесу тебе гүлдер. Батя твой атып шығар, пулемет алып шығар. Сүймесең де, напиши, напиши, напиши. Жүрек отын потуши, потуши, потуши. Сүйдім сені, милый мой, милый мой, милый мой. Сердце қалды без. Досым бар менің Ақтауда, Ақтауда, Ақтауда. Жатиды досымды мақтауға, мақтауға. Ақтауда, Ақтауда, Ақтауда. Жатиды досымды мақтауға, мақтауға. Ал барлықтарыңызға қайырлы түн! Всем пока! Влогым аяқталды, барлығы қайтты. Біз үйге барып, демалып ұйықтаймыз. Бүгінгі влог ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер және подписканы ұмытпаңыздар.